Бүгінде аймақта облыстық аудандық және оларға теңестірілген 26 сот жұмыс істейді. Жалпы бұл жүйеде 110 судья мен 300-ге жуық қызметкер бар. Солардың бірі Мейрам Ғибаділов. Ол саналы ғұмырын осы салаға арнаған. Еңбек өтілі 50 жылдан асады. Ардагер 2010 жылы зейнетке шыққан. Қазіргі уақытта облыстық соттың ардагерлер кеңесінің төрағасы. Я начал работать в суде 27. Мен 22 жасымда сот жүйесіне жұмыс істеуге келдім. Содан әлі күнге дейін осындамын, ісіме адалмын. Сондай-ақ, биыл біздің облыстық сотқа 100 жыл толып жатыр. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Ол 1923 жылы құрылған болатын. Мейрам Ғибаділовтың қаншама жылдық еңбегі елеусіз қалған жоқ. Бүгінде ол облыс бойынша 3 би кеуде белгісімен құрметті судья медаліне ие болған жалғыз ардагер. С 2011 года он возглавляет. Ол 2011 жылдан бері облыстық сот дәрігерлер кеңесін басқарады. Өзі журналистикаға да сот жүйесінің тарихына да қызығады. Оның бойындағы қасиеттерді жас мамандарға үлгі ретінде қоюға жет. Ол өз ісіне адал жан. Кезінде республика бойынша еңбек етіп жүрген сот жүйесінің 50-ден астам қызметкері өздерін Мейрам Ғибаділовтың шәкірті есептейді. Бүгінде ардагер осы саланың тарихы жиналған мұражайдың экспозициясын жаңартумен де айналысады. Айта кетейік, облыстық соттың қабырғасында ашылған мұражайдың іргетасын алғашқы қалаушылардың бірі де Мейрам Мырзахметұлы. Алдағы уақытта облыстық соттың 100 жылдығына арналған арнайы кітап жинағы жарыққа шықпақ. Умсындық Наурызбаева, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.